Жалпыға бірдей білім. Академик Қуатбеков атындағы Қалықтар достығы университеті Америкадағы Вебстер университетінің ғалымдарымен тәжірибе алмасты. Бұл шара мүмкіндігі шектеулі балалардың қатарынан қалмай жалпыға ортақ тәрбие алу жүйесін дамытуды көздейді. Бұл жүйе қалай жұмыс істейді, артықшылығы неде, нәтижесі бар ма, толығырақ келесі сюжетте. Ерекше қажеттіліктері бар балалар өз құрбы құрдастарымен тең деңгейде білім алуға құқылы. Әр балаға қоғамға пайда келтіруге және оның толыққанды мүшесі болуына мүмкіндік беру инклюзивті білім берудің негізгі мақсаты дейді мамандар. Семинарға 210 мектеп директоры мен 23 арнайы мекемелердің басшылары қатысты. Сондай-ақ шара барысында Америкадағы Вебстер университеті мен Академик Қуатбеков атындағы Халықтар достығы университеті ортақ меморандумға қол қойды. Өте керемет, мынау орта білім беріп жүрген біздің мектептермен бірге, колледждермен бірге университеттер негізі бірге жұмыс істеу керек деп ойлаймын. Бұл енді қазіргі уақытта негізі біздің президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев сондай тапсырма берген министерствоға да, бүкіл жоғары оқу орындарына біздің Республика Қазақстанымызда филиалдар ашылсын деп, халықаралық түрде. Қазіргі таңда филиалдар уже ашылып жатыр әр қалада. Енді бүкісілер, Вебстер университет, бұларда да филиалдары көп екен әр елде. Ташкент қаласында да бар екен. Енді бүкісілер осы Қазақстанда ашамыз деп ойлар бар. Енді бұл жерде мақсаттары, бірнеше мақсаттары бар. Инклюзивтік білім алу, балдарға қалай білім беру, сонда методикасымен пікір алмасу, сосын филиал ашу, сосын халықаралық тәжірибе алмасу, профессор оқытушы құраммен, біздің студенттер, магистранттар, докторанттармен. Енді, конечно, бұның барлығына қаражат керек. Сондықтан қаражат болса, талап болса, осы біздің білім алушылар ағылшын тілін жақсы білсе, енгерсе, сол өте қажет нәрсе. Елімізде соңғы жылдары мүмкіндігі шектеулі балалардың қатардағы балалармен тең дәрежеде білім алуы туралы стандарт енгізу қарастырылуда. Бұл мәселеде бізге инклюзивтік оқыту жүйесі таптырмас шешім. Инклюзивтік білім беру барлық балаларды жалпы білім үдерісіне толық енгізу және әлеуметтік бейімделуге, жасына, жынысына, шығу тегіне, әлеуметтік статусына қарамай оқытуға бағытталған мемлекеттік саясат. Бұл оқыту түрі оқу жоспары барын және білім беру жүйесінің әдіснамасын икемді болуға, әр баланың қажеттілігін ескеруге бағытталады дейді университет оқытушысы. Бүгінгі мына біздің іс-шарамыздың негізгі қонақтары Америка, яғни ақштан келіп отыр, яғни Вебстер университет, кәдімгі Алпауыт университеттің бірі, Вебстер университетінің ректоры және оның кеңесшісі келіп отыр. Және ол кісілермен бірге мынау Алматыдағы ірі осы бүгінгі семинардың инклюзивті білім беру мәселесімен айналысатын Алматыдағы тағы да үлкен мамандар осы Вебстер университеті мамандарын біздің университеттің қабырғасына әкеліп отыр. Неге? Себебі біріншіден бұл кісілердің мақсаты Шымкент қаласы, Түркістан облысы бойынша жаңағы инклюзивті білім беру Қазақстанда қазіргі таңда қалай жүзеге асу керек, бірлесіп қандай жаңағы ортақ осы инклюзивті білім берудің өзекті мәселелерін бірлесіп қалай шешуге болады деген мақсатпен біздің университеттің қабырғасына тіреп отыр, аяқтарын тіреп отыр. Гүлназ Асан, Ғалымжан Ерназаров, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.